Үйіңізге яқшылық, бәлі телеқараушылар эфирде Қарашай Шеркеші үкіметлік телерадиокомпаниясының Ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Қарашай Шеркеші Республикасының правительствасында білімлендіру әлімі министерствасының ейіні озды. Еркін шахардың агротехнологиялық колледжін бітірген яс адемлер кеспілік дипломларын қолларына алдылар. Шабден командасы язғы базласларға әзірленеді. Қарашай Шеркеш Республикасының правительствасында білімлендіру әлімі министерствасының ейіні озды. Оның барысында республикамыздың білімлендіру учреждениелерін менім мектебім деген бірлік системаға көшіру, яс яуқа әм ясы етпегендер мен тәрбиелаушылардың құлықлары әм оқушыларды ісі аспан әжетсізлеу бойынша сораулар қаралдылар. Сонымен біргесіне білімлендіру тармағының неше бір құлықшыларын федералдық манелігі болған сый грамоталармен әм мүсіреу хатлармен белгіледілер. Россия Федерациясының президентінің бұйрығымен 2026 елдің соңына дейін білімлендіруді өрлендіру деген федералық программаның қалыбында 7300 мектептерде ремонт құлықларын озғарып, яңы мектеп алатылар яңыртылақлар. Оның қалыбында Ноғай районының Икон халқы, Мазил халқы мектептерінде икон ремонт құлықлары барадылар. Бөтінде яз айларында істілер толысынша бардырладылар, бары зат әлігі заманға келісілі өрлендіруге оңайлы етуге қаратылған. Икон халқы ауылының орта мектебінде ремонт құлықлары 2 елдің ішінде бажарылмаға қарарланғанлар, бары салынған есаплар заманлы толтырладылар. Еркін шахардың агротехнологиялық колледжін оқып бітірген ясларман қызлар түне өнерді кеспілік дипломларын алдылар. Толық хабар алдыдағы беруде. Кеспілік дипломды алу әр яс әдемінің бақытысында да енді қуанышлы ақырлардың бірісі. Еркін шахардың агротехнологиялық колледжінің инженер-оқытушылар коллективі өзінің бүгінгі шығаратан выпускниктерімен шындысы манда үктімсіме болады. Не десе олардың яртысы қызыл дипломларман, сыйлы грамоталарман, ата-аналарына аталған разылық хатларман, Мкайшев атлы правительствадың ақша барғысыман құтыладылар. Сосы икон байрамға сыйлы қонақлар ұйылғанлар. Халқ ейінінің комитетінің башысы Алексей Ганшин, генерал-майор Александр Галакаленко, 18 ел Владимир Хубиев башылаған республикамызды, оның ісілерін ергіштуші Ажмагамет Катаганов, новая деревня ООО-дың башысы Инус Гибегушев, ауыл хозяйства әлмелерінің кандидаты Сапар Мамаев, ағалы үнілі Кайшықлер. Колледждің директоры, экономикалық әлмелерінің кандидаты Азамат Матакаев колледжді құтылғандарды етімсілерімен құтылады. Келген қонақларға разылығын білдірді, ем дипломларды ұзатып баслады. Елбетті, ең біріншілей қызыл дипломлар алған ясларман қызларды шақырдылар. Азамат Ибраимовичпен бірге Кайшев атлы правительстволық ақша барғысын оларға Оксфорд университетін құтылған Владимир Кайшев ұзатты. Диплом с отличием об окончании полного курса обучения по специальности экономика, бухгалтерский учет, с вручением благодарственного письма родителям и именной стипендии имени Кайшева вручается Ферисову Одиссею Эдуардовичу. Айрым сөз болайық МЧС құлқышылары ақында айтылды. Олардың көбісі де қызыл дипломдары алғанлар. Бірнеше күннен яслар, біреулері әскерге кетеклер, біреулері жоғары оқу отанларына түсеклер, біреулері іс орындарына ерлесеклер. Генерал-майор Галакаленкадың айтуына көрі, мына күндерде бізім республикада бірнеше яңы оттан қоршалау бөліклері ашылайықлар. Ем оларды яс МЧС құлықшыларына да орынлар болайықлар. Агротехнологиялық колледжді бір игі әдет бар. Ел сайын тамамларды соғып, ең игі күпке Владимир Хубиев атыман аталған кубок берледі. Бұйыл кубокты еңуші 204-ші күпке Владимир Хубиевтің алал досы, онымен бірге құлық еткен Ажмамет Ережепович Катаганов ұзатты. Выпускниклерге көп елі сөздер айтылдылар, ерлар ерландылар, ата-аналарына разылықларын білдіріп, оларға айрым концерт номерлерін бағысладылар.
өктемлі ата-аналар диплом алған балаларыман бейділер. Колледжде тек игі білімлер беріп қалмай, икон патриотлық тербиялау қолығы да үргістіледі. Сосы яс адамлер мұнда оқыған 4 еларын бір демыт баяқлар. Недесі ұсталар ем оқтушылар, оларға яныларын, еріклерін аямай бергенлер. Яс иконлер болса, икон үлгі болғанлар. Ажмамет Эржепайч Катаганов өзі де бірнеше ел колледжді қолғы өткен. Бүгін ол Қарашай Шеркеш Республикадың 100 еліқ мерекесіне рас барып, Владимир Хубиев ақында ескерулерімен бөлісөді. Ажмамет Эржепайч, мұны сен бүгін мұнда оқыған еңді егі күпке Владимир Асанович Хубиев атын ергістікен кубақты бердің. Мұны қайдай сезімлер туатан әділер сосы? Әдемді еске алғаныңа, ем бүгінгі яс әдемлерге оның ақында айтқаныңда. Мен қайғадыр яшасам да, ол әдем менің жүрегім басында, неге десен, алал, ақыллы, үйкен жүрегі баған бай болған әдем, әдемлігі үйкен болған әдем. Неге десен, ол ноғайлары көтір айырғай көттір сүйіп тұрған. Бізім мен айтқым келеді, ол адамын құлық еткенде де, сөйлегенде де, расқанда да ноғайларды бек сыйлайтын еді. Бек сүйетін еді. Біз ол құлық еткен заманда ноғайлар аз болсақта, правительство бізім адамларымыз көп еді. Ол первый зам болса, председатель правительства. Ол министр юстиции болсын, ол зам министра внутренних дел болса, ол бізді министерство финансовыда онда ат яуыпты адамлар құлы. Деп қыраған заманда ноғайлар бек арып правительство тұратанеді құлы өтетәрі. Неге? Не десе, ол білетәнеді. Адамлар аз болсақта кадрларды әзірліп, өстіріп, ол адамды мен мұталияқтымын, қайғады яшасам да, неге десен, ол бізге әлемет яшауды көрсізді, әлемет нызамды көрсізді, әлемет нетті. Ол бізім яслар, қыздар оқуға түсік заманда, ятқан ерден етін Борис Абдулаевич, әйелдейіп, Дагестанда болсын, Немехте, Кумске болсын, бізім адамдар болсын. Владимир Исламовичқа келіп, язып, ол Кулаковқа айтып, ол сөйтәнін оқытты. Ондай адам күтірі дүниады мен білдейді. Болайы қоршалаушылардың көбін қызыл дипломларынан құтылған яс адамдардың ішінде Дағыстанның Ноғай районының яшаушылары Бектемір Төлемішев, ем Мұрзахан Танашев. Яслар, жоғары білімді ембер күшлерін сайлаған кесіплеріне алал болғанларын ақында айтадылар. 4 жылының арасында оқып мұнда неске үйрен болсын. Сол профессиядан тұра біз үйрендік мұнда. Ну, студенческий яшау солай своеобразный по-своему. Ну, без учения, да, практики проходили. Ну, затла преподавателя барстуз ару там атлар. Оху бег ару, хайнама да ару, альхамдулля. Бег ару оху, дуртил. Ару танцлар иналды, достлар иналды. Практика оху бег ару, оқытушылар ару. Көстемесін оларға машала. Сен мұнда оқығаннан соң тағы да жоғары оқу отанына барасың ма, яда құлыққа барасың ма, армия барасың ма? Басында ойлаймын, армия барып келіп, иншалла потом дальнейшем работать. Сосы яс адамдардың алдында кең ем ярық жол. Олардың орындарына болса, яңы оқушылар келеклер. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Бәлі елдасылар, сөйлеу болса рекламадың заманы келіп тұры, соң студиямызға қайтарымыз.
по 17 июля в Кисловодском цирке. Спектакль «Клоун» 2-96-58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-0. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет. Чебоксары. С 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Прием работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан теберли едере газ бырғылана тартып бошары мұрат барды. Черкесск хабыз ғоғым едеш зубитым зағазы көжініға оқуға хыршы көжініш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олға меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район ақыт көрпінілі адзы ағазатра көріц айп зихара қызлы. Еге ам лөкөрі аша ахицурала анхаракуа аушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Яңларда яңы Уренгойдың Ноғай ел мүлет мәдениет автономиясының әуелгі башысы Хайырбек Алақаев Москвада Ямағатшылық палатасында өткен конференцияда разылық хатты алған ақында біз озған берулеріміздің бірісінде хабарлаған едік. Түнеулерді біздің хабаршымыз Фарида Сидахметова онымен хабарласпаған мол тапты. 2020 жылда қауа ұтылғаны 75 жыл болды. Сол 75 жылға біз Новый Уренгой қаласын, Ноғай мәдениетті, Ноғай ел проект етпей шалыстық. Проекті айттық, победа насихатына деп. Соны іздеп бастағанда, міне Алла Тала растырды, сенің переводларыңға растық. Сол переводларды алдық. Соны біздің еткенде, бізге предложили, орыс айтқандай. Сіз басқа мәдениеттерді қауға еткенде, мен Солармен бірге еткеніңіз, айтқа шағару, солармен бірге етейік. Солармен бірге қосылсып, бірге ойымызды айтып, өзіміздің проектіміз бердік. Көтерісті басқа мәдениеттер, мәдениеттерді разы олылар.
Кауғада, олу аталық кауғада, көп неттер өткендер, кауғы өткендер, янларын салып, қанларын төгіп, қолырына сауыт сап, олу еңгуді өткендер. Сол олу еңгуді үшін бізде өзіміздің ата-бабаларымыз кауғы өткенін білдірмей шалыстық. Бізім әйелден, менім әйелімнен, анам әйелімнен, Абайдың бебесі қалған, ойтылып. Атайымның үш бебесі ойтылған, бағымшы бесі. Абайымның да жиенлері, жиенсіші қауға өтіп келген, госпитальді жиені Курской областы қалған. Курский битвада, Курский дуғада. Сон үшін сол есімізге аламыз, мұтпайық деп айтамыз. Өші тұрған ясауқа білдірейік, мұнай қауға болған, мұнай қауға да біздің қалқымызда өзінің егітілігін, батырлығын көрсікен. Сон мұратларды салып, мұнай проект еттік. Проект қара қаза қайдан келді сон пандемия. Бермеді әтпеге. Бермеді әтпеге. Бермеді 221 жылға қалдырдық. 221 жылға қалдырдық. Білесіз, сіздің ерларыңызды майя Рамазан айы ерлайды. Онында шақырма мұрат салдық, шақырдық. Салы қала, яңы өрінгөйді білесіз, Газовая столица России дейді. Салы яңы өрінгөй шалыстылар. Творческий коллективті, балалардың бауы да келді участвовать етпеге. Сол кегенде көтересімен нетіп, сценарий язып. Музей етіп файенді. Банда бізде бар Центр национальный культур монтажник деп. Сонда икон недеттік. 30 апрельде соны еттік. Сон мұтылды, нетті. Мұтылматты, есімізде қалды икон заңыраған концерт болды. Всероссийская программа «Этник» деген лучи практика конкурса бейтетті. Четвертый конкурс. Біз сонда өзіміздің неміз проектіміз бердік. Ойланмадық, біз победитель болып шықтық. 500 мәдениет организаторының ішінде біз победитель болып шықтық. Міне яңылардан тек негіндерде біз Москвада болдық. Біздің мәдениетіміз айтты, ноғай ел деп айттылар. Хайырбек Алакаев пен толы кеңесуді соңғы хабарлардан соң қарамаға боласыз. Қараноғайдан суық хабар келді. 72 ясында айтулы ерші, композитор Умар Ваисов дүниядан тайды. Толысынша алдыдағы беруімізде. Өзінің 50 елдан артық өнершілік яшауын Умар Дәуленұлы Ваисов Ноғай саниятына бағыслаған. Ол әлі озған өмірдің 70-ші еларында Ноғай маданиятына келген. Көп айтулы шайырлердің ятлауларына ярасықлы ерлар язған. Айланай өкімет фольклор этнографиялық ансамблінің етекшісі болған. Сыраждин Батыров, Кошмамбет Зарманбетов, Нарбике Муталаповамен бірге Айланайды бірінші абытларынан баслап, оның ершісі, ембиушісі болған. Умардың заңыраған дауазы көплерді сұқландырған. Композитор дүниядан тайсады, оның ісін алау қосағы Нарбике, олы Мұрат бардырадылар. Узақ Татарстаннан айтулы ерші, Татарстанның халық артисті Гүлзада Сафиулина бізге қайғыру сөздерін іберген. Ноғай халқының талантлы ұлы Умар Ваисовны жоғалту қайғысын ортақлашамыз. Оның ғайласына, балаларына сабырлық тілейміз. Иллер имин болсын, дүниялар тыныш болсын. Оның жырлары біздің жүректерде мәңгі яшар. Оның мұңлары Ноғай халқының әлі жүрегінде көп жылдар мәңгіге яшар иншалла. Иншалла. Орны жәннәтте болсын. Я Раббы. Амин.
Футбол ойны эште спорттың эңде язғы ойны болар. Икон халықтан шабден йұртымыздың айтулы командаларын бірісі деп белгілі. Язда мұнда 50-ден артық балалар келеділер. Олардың ертеңлікте озатаған үйренулерінде бізде болдық. Ертең сайын ауыл балалары Икон халықтың орталығында орнасқан спорт майданына асығадылар. Мұнда күн сайын олардың үйренулері озадылар. Футбол ойынын сүйетағанлар бізім ауылда дайымда артық болған. Бөтенді яз айларында яз ойнаушылардың саны қосылады. Мен футболға келемен язда друкларыма немен әркінмеген, ұнямаға. Бізім тренеріміз Ренат Исаевич, ару тренер. Басқа тренерлерден ару. Тезден біз матчта қатнасақ, біз нетек біз, ұняқ біз, еңгекс. Яз айларында юртымызда футбол ойынынан біргесек базласылар озадылар. Айтпаға түнөнлерді Хабез районының ашық чемпионаты басланды. Мұнда Шабденнің балалар көбі 5 командасын салған. Сөйлі сол чемпионатқа үйренулер барадылар. Язда бізде сами не заман өзі. Балар боз заман, балар да... Басайықтан келетін балады көп, северден, неден. Өзі сөйлі нерменді неткеміз, сөйлеміз. Басқа вид спортлардан да үлінде келеді балалар. Ашты заманды келістіргеміз, біз ертеңте етеміз. Басқа бокс қабарттан балаға, барба барғантан балаға, соңында кеше өзін түрегі қасада ұшып айтеді. Немін бірінші сайлынавайны, бірінші вейске бардық. Мен кіші группа барды, ойнама 14-15 год. Бірінші керек өргенер өнерді. Сайынаватыны процесті, поле турнирді басқа қайым командаларын. И өт перелив баратан еді, қайым еңілетен ек шотпан башын. Перелаз барғамыз әше. Кімлер? Басқа командан тренері несі келіп, бізім балалар сұрайды. Мұна 13 жылды, мұна бала, маң бек яраған еді. Бірінші тайыммен даже играмады, бірінші тайыммен. Уже біз балалар көрсетті, что қанында бар оның қайым, футбол бізді қайым ауылда басайына балалар бар, талантты балалар. Инна балалар қайым алса, айтырақлар өздерің қайым не только республикада, дальше айтырма болады. Бізде бар яслар, которые мысалы армияда яслар бар, которые қайым Россияға не футболға бар, лучший защитник России болымыз, Сикалиев Раул, неде, 19 годта. Бар қайым яслар, академияда дойнайдылар футбол қайым, неде дойнайдылар. Бізде сік, мұна пағылайын сүйіндіреді мені, бек көп ару бар, талантты балалар. 5 команда салғамыз онда. 8-9 год, 10-11, 12-13, 14-15. Балаларымыз бар, қайым, сон үшін салайды ойнасын деп салдық, өректі қалдырмай. Бізде икон, взрослый спортымыз, футболымыз ару барады, тоқталмай нетпей. Результатларды ел сайын көрсетеді. Шабден командамыз неше ел уже ойнайды, республикада бірінші орын алып тұрады. Нагайский лига болады, онда да жастар барып, еңіп тұрадылар. Оның артынан бізде тоқтамыш командамыз бар, молодежь. Уже үшінші жыл ойнайды, Тарапальде. И үшінші жылда мен мес алып тұрады. Міне сөйлі 3 июльде награждение ойлақ Сарапальде. Екі команда самыз, взрослый и молодежная. Екеуі де 2 мес алған өзінің нелерінде, чемпионатларында. Онерде сүйіндіреді. Мына баламызда оны көретті, орда ойнасы келеді, орда манардың кубагын, медалін, картлерін көреділер. Менен сұрап тұрадылар, бізде қай заман болақты сайлынавайны, қай заман кубак еңгікпіз, қай заман медаль еңгікпіз деп. Орғада икон не болады, символ болады. Сонышын икондерін арқасыман, балаларды көріп ойнасы келеді. Балаларымызда да болақ результат ойнасалар. Балаларға көрім алғандай адемлері алдыда бар. Шабден командасында игі ойының сұлыбы да көп. Футболман мұнда арқа-арқадан ойнайдылар. Неше елден бері халқлар ара футбол лигасы нұғайлар арасында спорттың бұ түрлісін өрлендіруге қаратылған проект етімісілі әрекетлеп келеді. Оның арқасы мантек спорт тұл, а дүния езіне шашыраған нұғайлар бір-бірмен қатынаспағайым таныспаға малтабадылар. Бұйылда өтек ойынларға Шабденнің иконлері әзірленеділер. Нагайский лигадын отборы мені яңы құтылды. Бізде зона ЮК-1, рейтингпен самый икон зона, так как там играет Шабден, чемпион. И онда 5 команда бар еді, 5 командадан. Сол Москва бізде 2 команда бар еді ауылдан. Шабден бар еді, как прошлогодний чемпион. И тоқтамыш команда отборға барып, қай солада, өзі заработат етті паутевка Москву. Менсі ауылдан 2 команда бар еді. Сол моменттермен сол алысамыз қаймын. Іздеймін сол гостиница қаймын, проезд. Қай заман басылған яқты? 16-17-де финальный часть болақ. Мен оны той недеде болақлар, прямой эфирлер, нелер қаймын. Қарияғадан қарама болақ. Оны ел сайын көрсетілер, ару комментатор ма немен. Ару не болақ. 16-17-де Москвада Нагайский лигадан мәсі финал болақ.
Спорттың қайсы түрлісі де ол тек денішінің тұруы. Сосын майданда балалар бірінші досларын табадылар, бірінші кере өз адамдарына янлары ауырып баслайдылар. Команданың манесін аңлайдылар. Біз олардың барысына де тек майданда тула, яшауларында да тек етімсілерді сағынамыз. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Ноғай ердің яшауында ат дайым манелерінді тұтқан. Оғаша ат, халқ ауызында қалған атпан байланыслы көплеген айту тақпақларда боладылар. Сөйлігі заманда да көплеген ноғайлар атлар ұслап, түрлі дережелі ат шавысларда қатынасып, барғылы орынларда алып тұрадылар. Айтпаға, түнеуінлерде дондағы Ростовта манелі ат шавысларда бізім бауырдасыларымыздың атларда қатынастылар. Оның ақындан Дагестаннан Салимет Майлыбаева хабарлайды. Бұрын заманнан алып, ата-бабаларымыз атларды бек сүйгендер. Мол жылқылар кең шөлде кезіп жүргендер. Бізім атларды сүймеген, танымаған, білмеген халқ болмаған. Ат, мұрат, атсыз ноғай, қанатсыз деген тақпақлар сосыз атқа ыспатлық болады. Тамыз айдың 19-нда Құбыла федералдық округта Ростов қаласының атшабыс майданында 2022 жыл атшабыс сезонының 4-ші күні озғарылды. Дағыстан Республикасының Ноғай Эмтарумов районларынан 6 арғымақ қатынасты. Айтылған Центурион сауғасында 1-ші орынға тиесілі болды Анчар. Июнский спринт сауғасына 2-ші орынға тиесілі болды Радамир 1200 метр. Медицина құлықшылар күніне бағысланған сауғасына 2-ші орынға тиесілі болды Хай Флоу Исмаилов. Тренер Савченко Иван Геннадьевичке бағысланған сауғасына 1-ші орынға тиесілі болды Герой Мо 1400 метр. Бәрі тренерлерге, ем қатынасушыларға разылығымызды бідіреміз дейді Құмбатар ауылының атлар клубы. Бәлі, телеқараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Соңғы хабарлардан соң, ноғай тілінде яны берулер боляқлар ерек кетпеңіз. Мен болсам сізбен аманласамын, айтқандай көрсеткендей, игі сылтауларымыз көп болсынар. Яқшылықпан алыңыз. Айның 4-інде Қараша Черкес Республикасында яйма шуақ күн. Черкесті шуақлы бұлтсыз, күндіз 24-25 градус елі, кеші ай ярық 13-15 градус салқым. Ноғай районда күндіз шуақлы күн 26 градус елі бұлтсыз, кеші ай ярық 15 градус салқым. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2, 96, 58. Категория 0+.